Бүгін түнде Парижде болған теракта мерт болған адам саны 150-ден асат, сондай-ақ полицияның мәлімдеуінше 10 шақты адам ауыр халде жатыр. Бұл туралы Париждегі тілшіміз Елена Минкевич хабарлады. Қандығы лаңкестік әрекет кеше түнде басталған. Алдымен әлдегімдер Камбоджа мейрамханасы тұсында Калашников автоматынан оқ жаудырған. Одан кейін өзге де аумақтарда да оқ атылып, стадион маңында 3 бомба жарылды. Жарылысты 2 жанкешті ұйымдастырған. Осы кезде стадионда Франция мен Германия құрамалары арасында футбол ойын өтіп жатқан. Матчта көруге келген ел президенті Франсуа Олланд пен өзге жоғары лауазымды тұлғалар дереу қауіпсіз жерге шығарылған. Кейін Батаклан концерт залында да атыс болып, содырлар 100 шақты адамды кепілдікке алды. Содырлардың шабуылдарынан әлі де қатер бар. Президент Франсуа Олландтың бұйрығымен төтенше жағдай енгізіліп, шекара жабылды. Көлік қозғалысы шектеліп, адамдардың бейсауат жүруіне тыйым салынған. Көпшілік орындар жұмыс істемейді. Метро мен автобус бағдарларының кейбір бөліктері жабылған. Қала билігі тұрғындарға үйден шықпауды ескертті, тіпті жұмыстан да сыртқа аттап баспауға кеңес берілген. Кеше жұма күні мейрамханаларда болған жұрт үйіне жете алмай жатыр. Әуежайлар мен вокзалдардың жұмысы белгісіз. Қазір Париждегі меншікті тілшіміз Елена Минкевич оқиға орнында жүргенін айта кетейік. Алдағы сағаттарда оқиғаның себеп-салдарын нақтылай түсетін боламыз.